Саламатсыздар ма? Сіздермен шеберлік каналы. Бүгін біз осындай гүл тоқып үйренеміз. Ол үшін әрине тоқыма жіп және де ілмек керек. Тоқыма жіптің қалыңдығына қарай ілмекті таңдаймыз. Мен жағдайымда бұл нөмірлі 2 ілмек. Мысал ретінде 2 гүл тоқыдым. Біреуі нөмірі 2 ілмекпен тоқылған, екіншісі 3-пен. Әрине, бірінші гүлді өздеріңіз байқағандай жинақы әдемі тоқылған. Өйткені жіптің қалыңдығына қарай ілмекте сай таңдалған. Ал екіншісі 3-пен. Өздеріңіз баға берсеңіздер болады. Гүлді тоқуды бастайық. Ол үшін ілмекке 6 тізбек алынады. Тізбекті қалай алу керек екенін мен алғашқы видеоларында жазылған, кіріп көрсеңіздер болады. 6 тізбек. Біреу дайын. 2, 3, 4, 5, 6. Осыны қосамыз. Кейінгі қадамымыз бұл жапырақтың ішкі жағын тоқылады. Бұл жерде бір орамды бағана. Ол үшін биіктігіне 3 тізбек қосу керек. 1, 2, сәл тартып қойсақ болады. Және де 3 ілмекке орадық. Екеуі. Төртеу болды. Мына жіп бізге кедергі етпеу үшін осының арасына қосып жіберуге болады. Осылайша соңына дейін істеп көріңіздер. Соңғысы қалды. Енді қосамыз. Енді үшінші қадамымыз бұл гүлдің сондай жапырақтан істеу. Ол үшін та биіктігі 3 тізбек алынады. 1, 2, 3. Жапырақты шығару үшін бір орамды бағана тоқылмайды. Және де 6-ауын шығару керек. Бір тізбектің ішіне. Онда кеттік, ораймыз жіпті. Шығарып тартамыз. 1, 2, 3.
қаттырақ тарту керек. Өйткені тартпаса, мына жібіміз біздің кішкентай болып қалады. Үш. Төрт. Бес. Алты. Енді қосамыз. Қосып, енді тағы да 4 тізбек алайық. Бір, екі, үш, төрт. Осыны ұяшыққа кіргізіп, тізбекті тартып аламыз. Енді бізде бір жапырақ дайын. Екінші жапырақ. Осылайша қайталана береміз. 1, 2, 3, 4. Енді кейінгі ұяшыққа кіргіземіз. Бір орам. Екі. Үш. Төрт. Бес. Соңғысы. Тағы ескеретін жайт, егер сіз жапырақ істейтін болсаңыздар, мысалы, жібіңіз қалыңдау болса, әрине 4-еу алуға жеткілікті болады. Егер жібіңіз бұдан да жіңішке болса, 6, 7, 8 ала берсеңіз болады. Өйткені аз алып қалса осындай жіңішке жіппен, жапырақтың көлемі де сондай жіңішке болып қалады. Ал неғұрлым көбірек алсаңыздар, томпиып, сондай әдемі жапырақтар тоқуға болады. Мен жағдайымда 6 жеткілікті. Осыны ортасынан кіргізу керек. Бәрін ортасынан шығардым тізбекті. Айналдырып шығарамыз. Мінекей. Енді тағы да 4 тізбек аламыз. 1, 2, 3, 4. Енді бұны жалған ұяшыққа кіргізсек болады. Екіншісі. Соңына дейін дәл осы тәртіппен 4-еу. Бір бағана. Екі бағана. Үшеу. Әрине, ілмекті қалай ұстау керек екенін өздеріңіз қарайсыздар. Мен камераның ар жағында болғандықтан дәл осылай ұстау қазір ыңғайлы болып тұр. Бесіншін қаттырақ тартамыз. Соңғы
3, 4. 3 гүліміз дайын. Енді осы тәртіппен соңына дейін істеп көріңіздер. Соңғы гүл. Жапырағы. Гүліміздің соңғы жапырағы. Енді қосамыз. Режіп шыққысы келмей жатыр. Мінекей. Енді қиып тастай берсек болады артығын. Тағы бір орам жасап жіберейік. Менде 7 жапырақ шықты. Сіздерде қанша шыққанын комментария жазсаңыздар болады. Мына артық жіпті арасына тығып жіберуге болады. Арасына тығып жібереміз. Тағы бір рет жүргізейін. Бітірдік гүлімізді. Артығын қашымен қиып тастадық. Осылайша бітті. Біздің каналға жазылыңыздар. Алдағы уақытта бірге бұдан да қызықты, өрнекті бірге үйренеміз. Сау болыңыздар.